Бизнес бастап, кәсібін дөңгелетемін дегенге мемлекеттен қолдау көп. Үкімет шағын және орта бизнесті дамыту үшін түрлі қолдау шараларын жүзеге асырып жатыр. Ауыл шаруашылығын қолдау қоры еңбек бағдарламасы аясында өңірге 816 миллион теңге қарастырып отыр. Бұл қаржы кәсіпкерлерге 6%-дық үстемемен үлестірілмек. Жергілікті билік өкілдері жеңілдетілген несие шартын халыққа тәптіштеп түсіндірді. Қазақ қазір әлі ауқатын көтеріп тұрмыс жағдайын түзеудің ғамымен жүр. Араларында байып кеткендер де дүниені қарпып қалудың жолын таппай әуре сарсанға түскендер де бар. Кәсіп ашып таза байлыққа кенелгісі келетіндер де кездеседі. Алайда олардың ішінде соның нақты тетігін білмейтіндер көп. Республикалық қолдаулардан бөлек Шымкент қаласы аз уақыт ішінде бизнеске арналған бірқатар пәрменді шараларды қабылдап үлгерді. Соның бірі мен кәсіпкер боламын, әйелдер және жастар кәсіпкерлігін дамытудың арнайы шаралар жоспары іске асырылды. Жұмыс істеп тұрған шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінің саны Шымкент қаласында қазіргі уақытта 68814 бірлікті құрап отыр. Үкіметтің негізгі ұстанымы жұмыссыздықты азайту, өзін өзі жұмыспен қамтығандардың санын көбейту, мемлекеттен берілетін несиеге қол жеткізу үшін алдымен қаржылық сауаттылықты арттыру міндеттеледі. Ол үшін атамекен кәсіпкерлікті қолдау орталығынан бизнес әліппейін үйрену қажет. Биылдан бастап бастау бизнес жобасына республикадан 1900 азаматты оқыту жоспарға қойылған. Бұл жоспар бізге осы өңірге түскеннен кейін біздің жаңағы регламентке сәйкес бұл азаматтарды оқыту үшін тиісті азаматтар жұмыспен қамту орталығынан жолдама алу қажет болады. Еңбек мемлекеттік бағдарламасына негізінен жұмыссыз азаматтар қатысады. Сондай ақ мүмкіндігі шектеулі тұлғалар мен зейнет жасына жетпегендерді жеңілдіктен үмітті. Тек кепіл заты болуы тиіс. Мерзімі 60 ай, жылдық пайызы жаңағы 6%. Ал көп балалы отбасыларға және аз қамтамасыз етілген отбасыларға 4%-бен ол есептелінеді. Несие алушылар бұл несиеге қандай бизнес түрлерін жүргізе алады? Мәселен, қаладағы барлық кәсіпкерлік түрлері, яғни енді мына қоғамға зиян келтіретін бизнес түрлерінен басқа, мысалы, ойын бизнестері бар, сол сияқты бизнестер қарастырылмайды. Басқа бір қаладан сіз бір кәсіпкерлік уақытында шаштыраз ашасыз ба? Ал даму қоры тіпті кәсіп ашамын деушілерге кепілсіз ақша береді. Тек қаржының көлемі шектеулі 5 миллион теңгеге дейін. Бұл қаражат өндіріс пен сауда айналымын арттыру үшін үлестіріледі. Бұл жағдайда екінші деңгейлі банк кәсіпкерлерге 17,5%-бен несие береді. Осы кезде автоматты түрде даму қоры несие пайызының жаңағы 17,5 деді қой, осы 17,5%-ның 11,5%-ын даму қоры субсидиялайды. Жалпы Шымкентте 69 мыңға жуық кәсіпкерлік нысаны бар. Олар 163 мың тұрғынды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Ал өңірде мемлекеттік бағдарламаға иек артып бизнес ашқандар жыл сайын көбейіп келеді. Биыл бұл көрсеткіш 2,5%-ға өскен. Жиынға қатысушылар үкімет бекіткен бағдарламаның қарапайым халыққа жетпей жатқанын да айтып қалды. Міне, Гүлсанат Қалмырзақызы, Абай Құралбаев, Олжас Байтуов, жаңалықтар.